Жыл басындағы жөргекті жаңалық. Өткен аптада Пришахтинск перзентханасында үш егіз дүниеге келді. Кішкентай қарағандылықтардың денсаулықтары қалыпты жағдайда. Дүйсенбіде егіз туған жас аналардың бірі перзентханадан шығады. 6 қаңтарда облыстық клиникалық аурухананың нөмірі 2-ші перинаталды орталығында 3 егіз дүниеге келді. Бірінші болып 2 ұл дүниеге келді. Әли мен Мұхаммед салмағы 2 келі 260 грамм және 2 келі 740 грамм. Бұл теміртаулық отбасының 20 жыл күткен зор қуанышы. На протяжении 20 лет нас как бы... Осы 20 жыл ішінде күйеуім екеуміз балалы бола алмадық, бірақ эко көмегімен мен жүкті бола алдым. Алдымен мені операцияға апарды, олар кесір тілігін жасайтындарын айтты. Бірақ ақыр соңында мен өзім тудым, асқынусыз. Олардың дүниеге келуіне көмектескен дәрігерлерге үлкен рахмет. Бірнеше сағаттан кейін 2 әдемі қыз дүниеге келді. Милана және Ангелина. Нәрестелер 25 минуттық айырмашылықпен дүниеге келді. Салмағы 2 келі 370 грамм және 2 келі 540 грамм. Сол күннің соңында 3-ші егіз дүниеге келді. Салмағы 2 келі 260 грамм және 1 келі 880 грамм. Афина мен Есмина. Конечно, рождение многоплодной беременности. Әрине, бірінші жүктілік бұл медициналық қызметкерлерге белгілі бір жүктеме, неонатолог дәрігерлерге, орта және кіші персоналға. Себебі әдетте біз бір баланың дүниеге келуі туралы алаңдаймыз, ал мында 2 сәби. Сол күні бізде 3 егіз болды, белгілі бір қиындықтар болды, бірақ біз оларды еңсердік. Біздің қызметкерлер жоғары білікті және кәсіби дайындалған. Біз дамуды жалғастырамыз және болашақта да жақсы жаңалықтармен бөлісеміз деп үміттенеміз. Жас аналар мен сәбилер өздерін жақсы сезінеді. Нәрестелер жақсы тамақтануда және ата-аналарының қуанышын еселеп, әлде аздап салмақ жинайтын болады. Еліміздегі тосын оқиғаларға қарамастан, елдегі демографиялық жағдай жақсаруда. Бұл жаңа өмірдің жалғасарын сезіндірер жақсы ырым. Ақнұр Мұзатаева, Айша Усенбекова, Шалқар Алтынбеков, Наталья Заяц, 5-ші арна.